Әкесі. Кімнің әкесі? Қыздың әкесі. Қыздың, а, водитель қыздың. Иә. Не болды, соны айтып бере аласыз ба? Анау пассажир ұрған ғой іштен, ұрып талдырған. Міне, сол қазір көргенде ұрып талдырып жатқан, талдырған кезде бір пассажир келіп итерген, уже бітті. Анау естен танып қалған, әшейін кете берген ғой, өз бетімен. Қызыңыз қашаннан бері істейді водитель болып? 10 жылдан асып кетті ғой. 10 жылдан асып кетті. Троллейбус айдаған, одан автобус айдаған. А, троллейбус, автобус. Аты кім оның? Ермек. А? Шүкібаева Ермек. Ермек. Балалары бар ма, семьясы бар ма? Бар, екі баласы бар. Мать одиночка. Мать одиночка. Енді қазір қайда өзі қазір? Больницада жатыр. Больницада. Не болып қалған? Ұрып тастаған ғой. Пассажир ұрып тастаған ғой. Қандай травма алған? Білмеймін, больницаға кіргізбейді. Мен мына жерден қазір келіп тұрмын, өзім ештеңе білмеймін қазір. Камераны көрдім әйтеуір. Точно ұрғанын бәрін көрдім, көрдім. Атыңыз кім, аға? Ренжімесеңіздер, кішкене былай қарай Бақ, тұрыңыздаршы. Бақыт. Все, бәрін түсінемін, кішкене былай қарай тұрыңыздаршы.